Дәл осылай онлайн форматта мәдениет және спорт министрлігінің ұйымдастыруымен республика деңгейінде ұлы ақын Абайдың 175 жылдығын тойлау басталды. Кез келген тұрғын әлеуметтік желі арқылы министрліктің парақшасынан тәулік бойы Абай қорық музейі мен Абай Шәкәрім мавзолейіне видео экскурсия жасап, Абай музейіндегі экспонаттар жайлы түрлі бейнебаяндар тамашалауға мүмкіндік алды. Сондай-ақ дәл бүгін Абай өлеңдерін 8 тілде оқуға арналған халықаралық Абай World Challenge атты видеомарафон да басталды. Ал театр саңлақтары Абай трагедиясын сахналады. Жалпы республика бойынша ұлы Абайдың құрметіне 100-ге жуық іс-шара ұйымдастырылды. Айта кетейік, ұлы Абай күніне арналған мерекелік шара елімізде әлі де жалғасып жатыр. Мемлекет басшысының ұлттық болмыстың үлгісі, мемлекет ісінің мүдделісі, жаңа қоғамның жанашыры, әлемдік мәдениеттің тұлғасы деген тармақшалар бар Абай және 21-ші ғасырдағы Қазақстан атты мақаласы жарық көрді. Ел президенті Абайдың өсиет өнегесі 21-ші ғасырдағы жаңа Қазақстанды осындай биіктерге жетелейді деп өз мақаласында қалам тербетіп, біз Абайдың ойынан да, тойынан да тағылым алуға тиіспіз деп атап өтті. Хакім Абайдың есімі әрқашан қазақ халқымен қатар айтылады. Біз Абайды ұлықтау арқылы жас ұрпақтың бойына ұлттық рух дарытамыз. Абай арқылы елімізді әлемге паш етеміз. Абай мұрасы біздің қастерлі қазынамыз. Абай, әуелде бір суық мұз ақыл зерек, жылытқан тұла бойды ыстық жүрек, тоқтаулылық талапты шыдамдылық. Осыдан бір жыл бұрын елордалық оқушының мемлекет басшысына жолдаған эстафетасы бұқаралық сипат алып келеді. Қасым Жомарт Тоқаев 9 жасар Ләйлім Шырақтың Абай өлеңдерін оқуға қатысты ұсынысын қуана қабыл алып, басқаларға ұсынған эстафета бүгінгі таңда шетелдерде жалғасын табуда. Абай өлеңдерін оқуда ерекше көзге түскен ақштың Қазақстандағы дипломатиялық өкілдігі Уильям Мозер. Ол қазақстандықтарды айтулы датамен құттықтады. Аса құрметті қазақстандықтар, сіздерді өзгеше жаңа білік мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Бүгін Абай күні мерекесі. Біз келешекте елшілікте Абай күнін атап өтушін Абай дәстүрін жаңғыртқымыз келеді. Абай күнін тойлауда шымкенттіктер де тасада қалмады. Шымкент қаласы әкімінің бірінші орынбасары Шыңғыс Мұханмен бір топ ақын жазушылар шаһардағы Абай ескерткішіне салтанатты жағдайда гүл шоқтарын қойды. Абай атамыздың осы қазақ ұлтына қалдырған даналығы, ой мұрасы қандай болса, бұл күннің маңызы сол ой мұраны ұрпақтан ұрпаққа жалғастыруды бізге қазір өмір сүріп жатқан ұрпақтарына еске салу күні сияқты. Естеріңізге сала кетейік, 2019 жылдың мамыр айында мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақтың бас ақыны Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойын мемлекеттік деңгейде атап өту туралы заңға қол қойған болатын. Нұрлан Сұлтанбек, Нұргелді Садуақас, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.